Ассалаумағалейкум қазақ елі. Марғұлан Боранбай ағамыздан Диасқа сәлемі бар. Айтады, Марғұлан ағамыз айтты, пусть это чмо не упоминает мое имя деді. Оны енді Серікжан ағамыз барғанда бір күн ұзын свидание болды, сонда айтып жерді. Қазір скринін сообществоға саламын. Сондықтан Диас енді былайда Әлжан Исмагулов Марғұлан Боранбайдың үстінен КМБ-ға арыз жазды. Қазақтың үстінен арыз жазды. Менің үстімнен Диас Құзайыров КМБ-ға арыз жазды. Сондықтан Марғұланды соттатқан сондай чмода енді болашақта бәрібірде сұрақ туындайды ғой. Диас, сен қуат саған не істеді? Сен үстінен арыз жазды ма? Енді уақыт бәрі өз орнына бәрін қояды. Сондықтан достар, енді өтірік айтқан адамға өте қиын да. Мысалы, кезінде Назарбаевты қолдады. Қазір Назарбаевтың заманы өтті. Қазір Тоқаевты мақтап жатыр Диас. Ертең Тоқаев кеткесін айтады. Времена были такие. Сондықтан ал енді мынау Аслан Төлегенов, Нұрхамиттерге қатысты айтарым, енді ол КМБ-ның спектаклі да. КМБ соны аренаға шығарып қойды. Сол Аслан Төлегеновты, Диас Құзайыровты былай да, хороший и плохой полицейский. Егерде Қазақстан КМБ-сі шынымен егеменді Қазақстан КМБ-сі болса, баяғыда Асланды жабатын еді ғой. Мысалы, Қырғызстанның ГКМБ-сі мысалы Русский домның адамдарын ұстап алды, қамақ қойды. Тергеу изоляторына. Ал Қазақстандыкі қамай алмайды, өйткені КМБ тікелей ФСБ-ға бағынады. Мысалы, енді бір топастықты қараңыз. Аслан Төлегенов, Нұрхамиттер, олар Бородавкин қолынан медаль алды. Сол Москваға шақырды. Ал Бородавкин ол Тоқаевтың сокурснигі бірге МГИМО-да оқыды. Енді Асландарды тікелей Тоқаев қолдайды. Ал Диастың қойып атқан спектаклі, өйткені Диаста контент жоқ та басқа. Басқа не үшін донат сұрайды? Сепаратистпен күресіп жатырмын деп сұрайды. Сондықтан егерде Аслан ол қызық, логика жоқ та, Тоқаевты қолдайды, Диас Тоқаевты қолдайды. Бірақ Бородавкинге қарсы. А Бородавкин Тоқаевтың досы. Сонда логика қайда? Бородавкин Тоқаевтың досы, бірге МГИМО-да оқыған. Бородавкин Аслан Төлегеновті қолдайды, Бородавкинді Тоқаев қолдайды. Ал Диас Тоқаевты қолдайды, бірақ Бородавкинге қарсы Асланға. Солай халықтың басын қатыратты, мынау КМБ-ның ойындары да. Біз енді сол Диас оқып атқан жерде біз сабақ бергенбіз. Бәріне де сәлем жігіттер, мен енді Стамбулда тұратын болам. Стамбулда қазақтар хабарласыңдар. Стамбулға көшіп келдім, өшерде прописка алдым, енді Стамбулда тұратын болам.